Так, ема ауылдың іші кәдімгі мынау жермен ағып кеткен тупой. Шықсай. Ах, йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге бұл мен Ринат. Жодам, қалайсыңдар, достар? Короче, ема, мына кіріп шығайықшы өзі. Айтпашы, житель мені кеше шақырып еді, ема, ұмытып кеттім ғой баруды. Чё там, житель, не болды? Ринат, қалайсың, е? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, жақсы. Короче, срочно жағдай. Ауылға зомбилер келе жатыр. А? Зомбилер? Так, мен достарыммен бөлісу керек қой. Достар, короче, прикинь, ауылға зомбилер келе жатыр. Ол қандай зомби ол? Короче, түнде біздің ауылға атака жасайды. А, атака жасай ма? А, мен сендердің достарың деп отырмын ғой. Так, ой, олардан қорықпай ақ қой сен. Олар дейтін тупой ғой. Жақсылап дайындалсақ дейтін болады ғой бәрі. Ничего. Ринат, сол бізге көмектес сізден. Біз жителіміз ештеңе істей алмаймыз ғой. Житель ештеңе істей алмайсың ма? Жарайды, мақұл. Жарайды енді. Қолымнан келгенше көмектесем. Так, так, біздерге ауылда, короче, зомбилар қаяқтан келеді? Алдымыздан келеді сол. Шұңқыр жақтан. А, шұңқыр жақтан келе ма? Аха, шұңқыр жақтан келеді екен ғой. Так, достар, короче, біздер, в общем, ауылға зомби келеді екен. Зомбилар, оларды жақсылап тұрып қарсы алып алу керек қой. Сондықтан біздер, короче, мына жаққа зат істеп тастайық. Так, өйстіп, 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 осы жақтан бүйтіп істеп тастаймыз да. Короче, достар, хакерский үйім қалай, достар, бағалап кетіңдер. В общем, мына жерде зомби келсе, и потом мына жерінде, короче, басқа жақта. Так, не бар біздерде? Вообще, айтпақшы. Короче, жителдер, мен сендерге коробкалар беріп едім ғой, сендер де атасыз тұр, мен жалғыз өзім ол зомбиларды қоя алмай жүрмін. Бір кемінде 100 зомби келеді ғой, бәрібір. Так, маған өзіме киім киіп алу керек қой. Так, маған, о, мынау киімін алып тұр маған. Осы киімді киіп алсам, все, енді болды, мынаның бәрі жарайды. Все, достар, мынаны қараңдар, мені вообще танымай қалдыңыздар ма? Ебать, вообще зомбилардың өлтіру қиын ғой маған, мына мен. Так, үйге кіріп шығайын мына. Так, и, короче, достар, ловушка етіп, мына жаққа жителдерді қойып қоюым керек мен. Иә, жителдерді. Ол үшін маған, так, достар, менің басыма кәдімгідей идея келіп тұр ше. Так, ол үшін, забор іздеу керек қой. Или забор деп жасамайын ба? Забор. Опа. Обновленный дубовый забор. Все, достар. Короче, достар, в общем, осыны мен мына жаққа, анау не? А, ештеңе. Короче, мынаның бәрін бүйтіп қойып шығамыз, достар. Опа. Так, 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 так. Өйстіп қойып шығамыз да. Зомбиларға, в общем, ловушка болады, достар. Ол қорықпаңыздар. Мына жителдерді, в общем, ішіне салып қоямын, и зомбилар, в общем, осы жаққа тек келетін болады. И потом мен оларды артынан кәдімгі шабата бум өлтіріп тастайтын боламын. Мына жақта ауылда жителдер бар ма? Бүйтіп алып кетейінші. О, мынау житель жүр ғой, бері келе. Қаяққа қашып бара жатсың? Так, мына жұмыртқасын алып аламын жителдердің. Потом, достар, осы жаққа қойып шығамыз, иә, түнде кәдімгідей потолок қырғын шайқас болайын деп тұр. Жителдер, ей, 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 қашпаңдар, ей. Так, все, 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 все. Так, мына жителдер, бір сарбаз жителдеріміз мына жақта. Так, все. Енді мен қолыма автомат алып алуым керек қой. Автомат алуым керек қой. Так, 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 біздерде автомат мод. Так, бар біздерде, иә. Так, біздерге пулемет, бомба керек болады. И мынау керек болады. Петух керек болады, петух. И бізге машина керек болады. Трактормен кәдімгідей жүрмейміз, а, бәрін қыратындай қылып. Так, мынамен жүріп атысуға болады ғой, иә? Иә, атысуға болады екен. Так, все. И так, мына жаққа бүйтіп мынаның бәрін қойып қоямыз. Все, достар, біз зомбиларды күтіп алуға полностью дайынбыз. Енді біздерге тек күту ғана қалды. Короче, мынаны лақтыра салайын. Короче, жителдер, в общем, қорықпаңдар. Кеш батып бара жатыр уже, күн түсіп бара жатыр. Қорықпаңдар, мен үйге бір сәл-сәл мызғып білейін. В общем, келем. Ема, жителді чё там келді ма аналар? Ема, айбай, маған атады аналар. Ойбай, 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 қаш, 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 қаш. Мынаның ішіне кіріп кетейік. Ема, аналар, зомби полициялар кіріп кеткен ма ішке? Так, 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 зомбилар, тоқтаңдар, тоқтаңдар. Мен, короче, зомбилар, сендер пистолет ұстай алмайсың айтпақшы. Так, болма, мә. Мә, лақтырамыз. Потом жарыл. Жарылды ма анау? Мә, жаңбыр жауып кетті еще. Мә, мә, мә. Айбай. Так, зомби. Бір достар, бірінші, короче, ше, зомби полицияларды ату керек болады. Өйткені дейтін, ол зомби полициялар кәдімгі қолдарында пистолет бар. Жестко. Так, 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 так. А, ема, мен өлейін деп қалдым ғой. Ема. Дейсің, достар. Блин. Достар, маған креативқа өтіп алу керек, достар. Безет дейтін болмайды. А, мә саған. Мә, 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 мә. Опа, все. Так, енді мына жерден ұшып. О, все, достар. Так, келгелі мынау шахтер зомби. Так, ай, қай жерде бар? Бергеңдер, бергеңдер, бергеңдер. Мә саған. Так, тағы қайсың? А, мына жақта жительдердің бәрі зомби болып кеткен ба не? Ема. Мынаның бәрін өлтіреміз енді, не істейміз басқа? Так, все. Мына қай жаққа қашып кетті ана зомбидің бәрі? Мә саған. Так. Мына мыналарды зомби көрген жоқ па? Мыналардың бәрін итеріп тастайықшы. Ема. Мә, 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 мә. Өтірік болып шығуы мүмкін мынаның бәрі. Так, все. Так. Немене, зомбидің бәрі қайға кетті? Так. А, мына жақта жүрген ғой. Так, ауылдың жителдері мені қорғау парызым, есілші. Так, все. Болды ау деме? Так, достар, жан жақты қарап шығу керек. Так, все. Ауылдың, достар, кәдімгі ауылдың бәрін өйстіп тазартып шықпасам, артынан айт, жетеді әйтпесе. Все. Все, достар, ема. Едан бір қопты ғой. Так. Ух. Еба, дос. Ойбай, ойбай, ойбай. Мыналар қай жақтан пайда болып отыр ей? Ух. Так. Все, бітті зомбилар. А, жоқ, біткен жоқ. Еба, ауыл таң атады қазір уже. Достар, ема, кәдімгідей теріміз бұрқырап кетті ғой, еме. Жаман бұрқырап кетті ғой теріміз. Ух, мына штанылар қалып қапты. Зомбидің штанын киіп алғансың ғой. Қазір менің үйіме келе алмайды бұлар. Ух. Так, достар, сіздермен бірге болдым. Мен шаршап кеттім, ема.